сәлеметсіздер ме оқушылар бүгінгі алгебра пәнінен өтетін сабағымыздың тақырыбы квадрат теңсіздікті графиктік тәсілмен шешу сабағымыздың мақсаты квадрат теңсіздік ұғымымен танысу және оны графиктік тәсілмен шешу сабақ барысында біз бірнеше тапсырмалар орындайтын боламыз өткен материалдарды еске түсіру мақсатында мына кестені толтырып шығыңыздар мұнда берілген функцияның сұлбасына қарап функцияның нөлдерін функцияның нөлден үлкен аралықтарын және функцияның нөлден кіші аралықтарын жазуымыз қажет тапсырма барысында ұсынылатын дескрипторлар функцияның нөлдерін табу функцияның нөлден үлкен аралықтарын табу функцияның нөлден кіші аралықтарын табу яғни функцияның нөлдерін табу үшін графиктің x координата тізумімен қиылысу нүктелерін анықтаймыз функцияның нөлден үлкен аралығын табу үшін графиктің x координата түзуінен жоғары жатқан бөлігін анықтаймыз ал функцияның нөлден кіші аралықтарын анықтау үшін графиктің x координата түзуінен төмен жатқан бөлігін анықтаймыз мына түрдегі теңсіздіктер бір айнымалыс бар екінші дәрежелі теңсіздіктер немесе квадрат теңсіздіктер деп аталады мұндағы X айнымалы а б с тұрақты сандар және а нөлге тең емес квадрат теңсіздікті тура санды теңсіздікке айналдыратын айнымалының мәні квадрат теңсіздіктің шешімі деп аталады мысалы бір саны 81 x квадрат минус сегіз нөлден үлкен квадрат теңсіздігінің шешімі болады себебі бір санын теңсіздіктегі айнымалының орнына қойсақ тура санды теңсіздік алынады ал нөл саны 81x квадрат минус 8 нөлден үлкен квадрат теңсіздігінің шешімі болмайды себебі нөл санын теңсіздіктегі айнымалының орнына қойсақ тура санды теңсіздік емес егер сан квадрат теңсдіктің шешімі болса онда ол сан квадрат теңсіздікті қанағаттандырады дейді квадрат теңсіздікті шешу деп оның барлық шешімдер жиынын табуды немесе шешімі жоқ екенін көрсетуді айтады балалар енді y x квадрат минус 6x плюс 5 функцияның графигін сызыңдар бұл тапсырмада сіздерге ұсынылатын дескрипторлар парабола тармағының бағытын анықтау парабола төбесінің координатасын табу параболаның симметрия өсін салу функцияның нөлдерін табу параболаның о игек өсімен қиылысу нүктесін табу функция графикін сызу квадрат функцияның графигін сызуда мынадай есептеулер жүргіземіз параболаның төбесін табамыз x тең үш және соған сәйкес y тең минус 4 яғни үш және минус 4 нүктесі парабола төбесінің координаталары болады табылған нүктені координаталар жазықтығында белгілейік парабола симметрия өсін саламыз ол үшін 3 және минус 4 нүктесі арқылы ордината өсіне параллель x тең 3 түзуін жүргіземіз. Функцияның нөлдерін табамыз. Ол үшін x квадрат минус 6x плюс 5 тең нөл тең шығарып, x1 тең 1, x2 тең 5 түбірлерін табамыз. Демек функцияның нөлдері 1 және нөл, 5 және нөл нүктелері болады. Табылған нүктелерді координаталар жазықтығында белгілейік. Параболуының о ерк өсімен қиылсы нүктесін табамыз ол үшін берілген функциядағы X айнымалының орнына нөл санын қойсақ y тең бес яғни параболаның координаталары болатын нөл және бес нүктені аламыз және параболаның симметрия өсіне қарағанда симметриялы 6 және бес нүктені белгілейік координаталар жазықтығында белгіленген нүктелерді қосып параболаны саламыз квадрат теңсіздік анықтамасын беріңіздер сіздерге өздеріңіз салған функция графигіне сәйкес x квадрат минус 6 x плюс 5 нөлден үлкен немесе тең теңсіздіктердің шешімін жазып көріңіздер функцияның графигінен о x өсін абсциссалары бір және 5 болатын екі нүктеде қиятын және тармақтары жоғары бағытталған параболаны көріп тұрмыз сонда графиктен x квадрат минус 6x плюс 5 нөлден үлкен немесе тең теңсіздігінің шешімі минус 6-тен бірге дейін және 5-тен плюс 6-ке дейінгі аралығы екендігі шығады квадрат теңсіздіктерді графиктік тәсілмен шешуді мұнадай алгоритм бойынша орындаймыз бірінші ax квадрат плюс bx плюс с квадрат үшмүшесінің түбірлерін табамыз яғни AX квадрат плюс BX плюс C тең 0 түріндегі квадрат теңдеуді шешеміз екінші табылған теңдеу түбірлерін OX өсінде белгілейміз үшінші абциссалары X1 және X2 болатын екі нүктеде қиятын парабола тармақтары бағытын анықтап функция графикінің сұлбасын сызамыз төртінші графиктің көмегімен теңсіздік шешімінің аралықтарын табамыз балалар енді мына мысалды қарастырып көрейік x квадрат минус x минус 72 нөлден кіші теңсіздігін график тәсілмен шешіндер. яғни бұл теңісдтікті шешу үшін біз жоғарыда айтылған алгоритм бойынша орындаймыз бірінші X2 x квадрат минус x минус 72 квадрат үшмүшесінің түбірлерін табамыз яғни x 0, квадрат минус x минус 72 тең нөл квадрат теңдеуін шешеміз сонда x 1 тең минус 8 және x 2 тең 9 түбірлерін аламыз екінші табылған теңдеу түбірлерін OX өсінде белгілейміз үшінші енді OX x өсін аптисалары минус 8 және 9 нүктілерінде қиятын тармақтары жоғары бағытталған парабола сұлбасын сызамыз себебі X квадраттың коэффициенті оң сан болғандықтан парабола тармақтары жоғары бағытталған төртінші графиктің көмегімен теңсіздіктің шешімін табамыз ол минус сегіз то, және тоғыз сан аралығы болады демек теңсіздіктің жауабы минус сегіз бен тоғыз сан аралығы бүгінгі сабағымызды нақтылау мақсатында тапсырмалар қобдышасы ұсынылады мұнда сызылған функциялардың графигіне сәйкес квадрат теңсіздік шешімінің аралықтарын жазыңыздар сіздерге жеке тапсырмалар ұсынылады функцияның графигін пайдаланып теңсіздіктерді шешіңіздер балалар бұл тапсырмаларда сіздерге ұсынылатын дескрипторлар квадрат үшмүшектің түбірлерін табу параболаның сұлбасын салу қажетті аралықтарды көрсету теңсіздіктің шешімін жазу балалар бүгінгі сабақта нені жақсы орындадыңыз не қиындық туғызды бүгінгі тақырып бойынша не түсініксіз болды балалар осымен сабағымыз аяқталды сіздерге сәттілік тілеймін сау болыңыздар